Ел парламенті Тазмен Төбе тұқымын көбейту туралы заңды қабылдағаны кеше ғана еді. Ал Павлодар облысында ол құжат күшіне енбей жатып тұншықтырылды. Екібастұз ауылдық аймағында ветеринария қызметкері жеті қазынаның біріне баланатын иттерді атып тастаған. Осылайша маман көктемде ғана президент қол қойған жануарларға жауапкершілікпен қарау туралы заңды да бешіден басып отыр. Тал түсте тазыларынан айрылған жұрт біздің арна тілшілеріне шағымданды. Бұл дөйсалдың екі айлық кезінде түсірілген бейнетаспа. Алты айға толып, иесі енді аңға саламын деп жүргенде, әлдекім аяусыз атып кетті. Дөйсалмен бірге көрші үйдің қоңыры да оққа ұшқан. Қандығол қосаяқты қатыгез Екібастұз қаласына қарасты Қоянды ауылында екі тазыны осылай жайратып тастады. Байланып тұратын күшік ара тұра бос жіберем. Енді қазір қыс уақыты болғаннан кейін, ауыл болғаннан кейін ауылда мал, тауық, жаңағы құстың бәрі қорада болғаннан кейін күндіз ара тұра бос жіберем. Сол бос жүрген уақытында еш себепсіз келіп атып кеткен. Екі апта бұрын ғана парламентте Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне қазақы ит тұқымдарын сақтау және өсімін молайту мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң қабылданды. Оған мұрындық болған президенттің іс басқармасы еді. Құжаттың негізгі мақсаты қазақтың тазы және төбет иті тұқымдарын сақтау. Заң жобасында қазақ ит тұқымдарын сақтау және өсімін молайту саласында қызметті жүзеге асыратын құқықтық, ұйымдастырушылық және экономикалық негіздері белгіленеді, уәкілетті органның құзыреті бекітіледі. Заң жобасының негізгі қағидаттары қазақы ит тұқымдарының тазалығын және сақталуын қамтамасыз ету. Арнайы заң шығарып қазақтың құмай тазысы мен төбетін түгендейміз деп жатқанда жауапты мамандар кері әрекетке көшуде. Қоянды ауылында қос тазыны атқан жергілікті учаскелік полиция мен ветеринарлық маман біріншісі нұсқау берген, екіншісі нысана көздеген. Осылайша ит атқыштар бір емес екі заңды белден басып отыр. 22 жылы 2 наурызда жануарларға жауапкершілікпен қарау туралы заңы күшіне енді. Сол заңға сәйкес біз қазір көшеде қаңғыбас итті или бос жүрген иттерді атуға бізге тыйым салынған. Біз оларды жануарларды қорғаушылар ұйымдармен бірге бірлесіп аулаймыз. Аулап, соларға уақытша ұстауға береміз. Кезінде қазақтың хандары тазыны төрге шығарып әспеттеген. Ал ит жүгірткен сал серілер жігіттің сұлтаны болса, ұшқан құстың құйрығын тістеген құмай тазыны иттің сырттаны деді. Сондықтан да тазы жеті қазынаның біріне баланған. Ендеше қазынаңа әлдекім қол салып, қазаныңды төңкеріп кетсе, қалай қаймық басқа. Сол себепті заңға шекесінен қараған шенділер жауапқа тартылуы тиіс сияқты. Есенбек Санатұлы, Қайрат Алпысбаев, Атамекен Бизнес, Павлодардан.